Ақтағайын, тікелей эфирдеміз. Хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Синтетикалық есірткімен күрес мәселесі өте ауқымды. Ел президенті биылғы жолдауда да осы мәселеге жеке тоқталып өтті. Синтетикалық есірткімен күрес жұмыстары қалай жүріп жатыр? Жастарды қалай қорғаймыз? Студиямызға осы тақырып төңірегінде арнайы қонағымыз келіп отыр. Жарнамадан кейін сұхбатымызды бастаймыз. Өткізіп алмаңыздар. Сонымен жастарды синтетикалық есірткіден қалай қорғаймыз? Осы турасында студиямызға арнайы келген мейманымыз айтады. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл департаментінің басқарма бастығы Бақытжан Әміртаев. Қош келдіңіз, Бауыржан мырза. Таң нұрлы болсын. Қайырлы таң, құрметті қазақстандықтар, құрметті қазақ елі. Мына бүгін тікелей эфирде өзекті мәселені көтеріп отырсыздар. Жаңа өзіңіз айтып кеткендей, президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы өзінің жыл сайынғы осы биылғы жолдауында атап өтті, жылда атап өтетін, бірақ енді осы биылғы жолдауында есірткіге, оның ішінде синтетикалық түрлеріне күрес жалпы ұлттық сипатта болу керек деп айтты. Осыған орай қазіргі кезде кешенді жоспар құрылып жатыр. Осыған орай Ішкі істер министрлігі бастап үкіметке тапсырма берілді. Бүгінгі таңда Ішкі істер министрлігі арнайы кешенді жоспар құруға кірісіп те кеттік. Бірігіп басқа мемлекеттік органдармен, құзырлы органдармен, үкімет емес ұйымдармен бірігіп, оны өзіміздің кең ауқымды Ішкі істер министрінің жаңағы арнайы штабы бар, ведомствоаралық ол жерде талқыладық. Жақында ғана мәжіліс депутаттарымен отырып талқыладық. Қоғаммен бірлесіп, қоғамның айтып отырған бүгінгі ескертулерін, олардың ұсыныстарын бірге отырып осындай бір кешенді жоспарға кірісіп кеттік орындауға, бастап жасауға. Енді оның 2023-2025 жылға арналған, 2 жылға. Енді айтатын болсақ, енді өздеріңіз білесіздер, ұлтымыздың, жастарымыздың әсіресе тамырына балта шауып отырған осы есірткі дерті қоғамды қатты алаңдатып отыр. Жыл басынан айтатын болсақ, 365 килограммдай есірткі ұнтағы тәркіленді. 365 килограмм ол жерде Ішкі істер органдары бар, біз бар, мысалы, бізден бөлек ұлттық қауіпсіздік комитеті бар, басқа да мемлекеттік құзырлы органдар бар, бірігіп 365 килограмм ұнтақ тәркіленді. Ол деген соңғы 5-6 жылды қарасақ, 10 шақты десе көп. 2017-2018 жылдары 5 килограмм, 6 килограмм тәркіленсе, одан кейін ары қарай өсе келе, бүгінгі таңда былтыр, мысалы, 140 килограмм тәркіленді, биыл 365 килограмм тәркіленді. Ол деген өте көп, өте ауқымды дерт. Әрине басқа да түрлері бар, ол героин, апен, жаңағы марихуана деген басқа да түрлері бар, но негізгі алаңдатып отырған синтетикалық. Мұның ең бір қиыны жастарды бірден әуестейді. Және бұны тұтынушылар бірден тәуелді болып қалады. Енді статистикаға жүгінетін болсақ, бүгінгі таңда тіркеуде Қазақстан бойынша 18300 деп белгіленген, бірақ ол одан 200 есе көп болуы мүмкін. Оның ішінде 1500 әйел, 101 жасөспірім. Есірткіге тәуелділердің статистикасы. Бүгінгі таңда тәуелділердің. Енді мен жаңа қылмыс туралы айтып кеттім, тәркіленген мөлшерін. Қылмыстың есебіне келетін болсақ, бүгінгі таңда 2234, 2000-нан астам дейікші, 2000-нан астам қылмыс тіркеліп отыр 9 айдың ішінде. Оның ішінде 1300-дей өткізу фактілері, сату фактілері. 46 есірткі зертханалар жойылды. Нарколаборатория дейміз, цехтар дейміз, сондайдың 46-сы көбінесе осы өзіміздің ішімізде Қазақстанда өндіретін лабораториялар ашылып кетті. Әрине олар көбінесе мына интернет желісін қолданады, телеграм және басқа да мессенджерлер арқылы, бот арқылы таратады. Күресіп жатырмыз, оның алдын ала шараларды өткізіп жатырмыз. Мысалы, атап өтетін болсақ, биылғы жылы үкімет деңгейінде бірінші рет өтті есірткіге қарсы арнайы айлық. Ол 26 маусым халықаралық есірткіге қарсы күн болып белгіленген. 26 маусым соған байланысты 26 мамырдан бастап бір айлық кешенді іс-шара өтті. Ол жерде 2000-нан астам профилактикалық іс-шаралар жүргізді. Енді жыл басынан бері айтатын болсақ, 5000-нан астам іс-шаралар өтті. Оның тең жартысы білім ошақтарымен, денсаулық сақтау мекемелерінің құзырлы дәрігерлерімен, наркологтармен өтті. Әрине ол алдын ала шаралар жүріп жатыр. Қарап отырған жоқпыз. Жаһандық мәселе. Бірақ дегенмен де бүгінгі
жаңағы қайталап айтып кетем, президентіңіз айтпақшы, ол жалпы ұлттық сипатта болу керек. Ол дегеніміз қоғам болып, ел болып, жер болып, бірігіп, мына дерттен, індеттен айырылуымыз керек. Мына тікелей эфирді пайдаланып отырып, осы қарап отырған, көріп отырған әріптестерім болсын, ата-аналар болсын, бәріне сәлем жолдап айтайын дегенім, біріншіден осы таныш ұлпан бағдарламасын айтайын дегенім. Бүгінгі таңда ата-ана бірінші баланың тәрбиесіне көңіл бөлу керек. Қолындағы ұялы телефон гаджеттер арқылы бала немен айналысады? Оның бір мәселенің бір жағы табыс көзін іздеген жас балалар, закладчик кладмен дейді жаңағыда, есіткен жасырушы болып жұмысқа кіреді. Ол жерде жаңағы көп ақша төлейміз деп баулайды оларды. Бір қатар заңнамаға өзгерістер енгізіп, соңғы 3 жылда оны ел білсін. Үкіметте қарап отырған жоқ, ішкі істер министрлігі қарап отырған жоқ, жалпы бірігіп бұл күресіп жатырмыз. Дегенмен ол жеткіліксіз, жалғыз полиция бұл мәселені тек күштеп шеше алмайды. Өйткені бұл жерде үкіметтік емес ұйымдар, жаңағы жеке емдейтін дәрігерлер бар, жеке емдейтін наркологиялық орталықтар бар, бәрі бірігіп алдын ала. Мектептің жаңағы тәрбие жөніндегі завучтері, мұғалімдері, жоғарғы оқу орындарының студенттерімен жұмыс атқару керек. Оның жаңағы есірткінің салдары қандай болады? Әсіресе жастар көбінесе білмей, сот сатысында ғана біліп атады ата-анасы. 14 жастан бастап жауапкершілікке тартылады, егер сатқан болса. Ол жерде факт сбыта дейді ғой, 14 жастан жауапкершілікке тартылады. Егер сақтаған болса заңсыз, ол жерде 16 жастан. Енді айтатын болсақ, осы соңғы 3 жылда 118 сондай есірткінің жаңа түрлерін, синтетикалық түрлерін біз тізімге енгіздік, арнайы тізімге. Енді оны бір қатар осындай алаңдарда қайталап айтып келе жатырмын. Дегенмен тағы да айтып кетейін. Мысалы айтатын болсақ, 2019 жылы өзгерістер енгізілді. Бұрын ол заңмен бекітілетін болса, бүгінгі таңда ол қаулымен бекітіледі. Тізім өзгеріп отырады. Ол жерде формуласы дейді, жаңағы химиялық формуласын зертханадағы қылмыскерлер формуласын ауыстырады да, ары қарай жалғастырып жасай береді. Оның қосындылары айналымда кең таралған жаңағы заттардан, қосындылардан жасайды. Иә, сарапшылар айтып отыр ғой, апта сайын осы синтетикалық есірткінің 10 түрі шығады деп. Мен 10 түрі шыққанда мен сізге айтайын. Бүгінгі таңда біз оны айттық, мыңнан астам түріне тосқауыл қойылды деп. Жалпы есірткінің тізімінде бүгінгі таңда заңмен бекітілген 321 түрі бар нақты Қазақстанда. Оның ішінде енді химиктар біледі, гидроксильный групп, атом водорода дейміз, жаңағы оның аналогтары деп аталамыз, тектестер дейді ғой, тектестер, есірткі тектестер. Соның есірткінің ішінде жаңағы формуласына өзгеріс енгізеді. Сонда 118-ді біз қосымша енгіздік. Бүгінгі таңда мыңнан астам оның аналогтарымен қосқанда бәрі бақылауда. Бақытжан мырза, жалпы айтып отырмыз ғой, осы синтетикалық есірткі не иісі жоқ, не дәмі жоқ, бірақ адамды ақылынан адастырып, ішкі ағзасын іртіп жібереді деп. Өкінішке қарай осы синтетикалық есірткінің саудасы қызып тұр қазіргі таңда. Әсіресе интернетте, иә, осы орайда интернетте қалайша мониторинг жасайсыздар? Содан кейін мына түнгі клубтарда, ол жақтарда қалай мониторинг жасайсыздар? Сұрағыңызға рахмет. Енді өзіңізге бағана айтып кеттім, интернетте бүгінгі таңда 1864 сайт бұғатталды. Ол кибернадзор деген арнайы, кибершит деген бағдарлама болған, соның ішінен кибернадзор деген арнайы құзырлы органға жіберіп бұғатталып отырамыз. Енді ол жаңбырдан кейін саңырауқұлақ сияқты шыға береді. Негізімен де біз оны бұғаттап отырмыз, сайттардың бәрін мониторинг жасап қарап отырмыз. Басқа да мысалы телеграмның провайдерлық ортасын ашуға келісім сөздер жүргізіп жатырмыз. Ойликс группен де, Мета, TikTok компанияларымен де келісім жүргізіп, бұл бағытта ұлттық банкпен бірігіп, Кивика Шолек жаңағы нелермен бірігіп, бұл бағытта да жұмыс істеп жатырмыз, бұғаттап жатырмыз. Дегенмен де жаңағы аурудың емделгеншекті, ауырмайтын жолын ізде демекші, бұл жерде алдын ала іс-шараларға көп уақыт көңіл бөлу керек ата-аналар. Ал жаңа сіз айтып отырсыз, интернет әрине біз мониторинг жасап отырмыз, бұғаттап жатырмыз. Бұл бағытта жұмыс жүріп жатыр негізі, бірақ ол жеткіліксіз деп ойлаймын. Одан өзге жалпы осы синтетикалық есірткіні сататындар қандай жаза арқалайды?
14 жастан бастап деп айттыңыз, иә. Ол мысалы бірінші тармағында 5 жылдан 10 жылға дейін болса, 297-ші бап бойынша соңғы тармағында өмір бақиға дейін бас бостандығынан айырады. Екінші тармағында 12 жылға дейін, үшінші тармағында 15 жылға дейін, соңғы тармағында өмір бақи бас бостандығынан айырады. Егер ол жаңағы мекемелерде білім беретін оқшақтарында сататын болса. Онымен қатар 3 қылмыстық топ құрықталды. Үнемі бұл бағыттарда, мысалы жаңа сайтып кеттіңіз түнгі клубта деп. Түнгі клубта айтатын болсақ, мысалы жақында ғана біз Алматыда бір түнгі клубта жасатын, сататын жас қызды ұстадық. Ол үлкен бір шара өтті Алматы қаласында. Көбінесе 2 килограмм мефедрондай ұстадық от жақын арада. Ондай мысалдар көп. Көбінесе кентар айтындар ол есірткінің мефедрон түрлерімен, меф деп атайды, және альфа-ПВП дейді, пировалерон. Скорость деп атайды жалпы тілде. Одан бөлек жаңағы есірткі сайттарын кеңінен насихаттайтын пропаганда дейді ғой. Олардың бәрі КСК дейді, оси жаңағы нелермен бірігіп өшіріліп 10 мыңдай былтыр жылдар онында, биыл 5 мыңнан астам ондай граффити надписі дейді, солардың бәрі кетіріліп, өшіріліп, арнайы іс-шаралар жастармен, волонтерлармен бірге жүріп жатыр. Негізі айтқанда жұмыс жүріп жатыр, енді ол жұмыстан не жоқ бәрі. Бірақ жалпы ұлттық сипатта дегенде жаңағы кешенді жоспарда бәрі көзделген. Ол жерде 6 тармақтан тұрады, өзінің бағыттары бар. Осы алдағы уақытта 2 жылдың ішінде кешенді жоспар үкімет қабылдайтын болса, соның аясында көп шаруалар мәселелер шешіледі. Оның ішінде жаңағы жабдықтау бар, сот сараптама орындарының, медицина несінің, полицияның полностью бәрін жаңағы жабдықтайтын көзделіп отырған. Енді ол үкімет бұған қатты назар аударып отыр. Ата-аналар әсіресе үйде отбасынан басталады дейді, үйдегі тәрбие өте маңызды. Жасөспірімдермен көбінесе сөйлесу керек. Олар ойларын бәрі интернет тәрбиелеп кеткен, гаджетке кетіп қалған. Заман сондай болып кетті, сондықтан біз оларды әңгімеге тартып, сөзге тартып, олардың қандай мәселелері бар білуіміз керек. Оларды мысалы сауаттылыққа үйретуіміз керек пайдалануға гаджеттарды. Өйткені біз айтқанда олар өздерінің ортасында қарасаңыз жасөспірімдердің бәрінің қолдарында ұялы телефон. Ол арқылы интернетке оларға достық бар. Әрине ол сабаққа да жақсы, білім алуларына жақсы, оның бірақ зиян жағы да бар. Теріс жақтары да бар. Сондықтан біз оны ұмытпауымыз керек. Айтып отырмыз ғой, осы дерттің тырнағына әсіресе жаңалыққа жаны құмар жастар көп ілігеді деп. Біздің кезімізде, енді қазір білмеймін, мектептерде инспекторлар енді 3 ай сайын келіп сабақ беріп бізге полиция қызметкерлері алдын алу жұмыстарын жүргізіп отырды. Қазір осындай үрдіс бар ма? Мен айтып отырмын ғой, 5 мыңнан астам профилактикалық іс-шара өтті биылғы жылы. Биылғы жылын ғана алатын болсақ. Соның ішінде осы да бар. Иә, ол жерде біз мысалы денсаулық сақтау өз бағытында алдын алып бірінші профилактика дейді, первичная профилактика солар айналысу керек. Буклеттер таратып, мысалы басқа да онкологиялық сияқты аурулар сияқты немен қалай күресу керек. Олардың да қазір ұсыныстары бар, біздің бірігі беріп отырған ұсынысымыз бар, скрининг жүргізу. Арнайы мектеп оқушыларының жоғары сыныптары болмаса студенттердің ортасында скрининг жүргізіп алдын ала анықтау. Ол жаңағы тұтына ма тұтынбай ма ата-аналарына ертерек білген сайын оның өзінің болашағына жақсы. Бұрын осыдан бір 10 жыл бұрын ондай ұсыныстар енгізгенде қоғам қарсы болған, дайын болмаған. Бүгінгі таңда ата-аналар керісінше өздері сондай іс-шаралар жүргізгенін қалап отыр. Бірінші. Екінші жаңағы білім ошақтарында дәрістер. Дәрістерді тек полицияға оқымау керек ол жерде. Арнайы мамандар бар, олар жаңағы жастардың жалпы салауатты өмір салтына қалыптастыруға көңіл бөлу керек. Соң арнайы халықаралық дәрежедегі халықаралық мамандардың, сарапшылардың айтқан ұсыныстары көп. Қалай балаға тәрбие беру керек деген. Енді полиция қызметкерлері бұның құқықтық салдарын үйрету керек. Мысалы біз айтуымыз керек, осындай қылмыстық жаза қарастырылған 299 баппен жаңағы жарнама үшін студенттердің ортасында, айтишниктердің ортасында жастардың бәрі енді техникаға әуес қой. Иә. Біріншіден, екіншіден біз айтуымыз керек, осындай 297 баптың осындай тармақтары бойынша жас өміріңді бүлдіресің, құртасың, темір тордың ар жағындағы сұхбаттар түсірдік, арнайы социалдық роликтер түсірдік, кинолар түсірдік. Оның ішінде «Зима рехаби», «Соль» деген кинолар түсірдік, «Возрождение». Сондай бір
жақсы современный тиктокерларды, артистерді, жұлдыздарды пайдаланып та, олардың да көмегіне жүгініп, бұл салада отырмын ғой, спортта. Бәрі бірігіп істеу керек. Бақытжан мырза, жасап жатқан жұмыстарыңыз өзекті, маңызды, көп рахмет. Ісіңізге береке тілейміз. Арнайы уақыт тауып, бүгін Таңшолпан төріне келгеніңіз үшін де шынайы алғысымызды айтамыз. Рахмет сізге. Рахмет сау болыңыз. Біз хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. Қымбатты көрермен, бізбен бірге болыңыздар.